Армысыздар, еліміздегі төтенше жағдайға байланысты қаламыздағы білім беру жүйесіне енгізілген өзгерістер жайында әңгімелесу үшін студиямызға Алматы қаласы білім басқармасы басшысының орынбасары Гүлнар Молдағазығызы Айтқұлованы арнайы шақырған едік. Қош келдіңіз студиямызға. 16 наурыздан бастап 5 сәуірге дейін балалар көктемгі демалыста қашықтықтан оқыту мәселесі қалай жүзеге аспақ? Ғылым және білім министрлігінің бұйрығына сәйкес, жаңа сіз айтып кеткендей, 16 наурыздан 5 сәуірге дейін балаларға жаздық каникул ұзартылды. Қазір кезде балалар каникулда, каникул кезінде балалар ғашықтық түрде әлі оқымайды, олар өздерінің мына демалысында арнайы мұғалімдерінен, сынып жетекшілерінен, класс жетекшілерінен тапсырым алып, сол мұғалімдермен әрдайым байланыста. Ал егер де бұл біздің президентіміз төтенше жағдай деп жариялағанға байланысты 15 сәуірге дейін, егер де біз каникул кезін созатын болсақ, онда каникул кезі созылмайды, бірақ та оқу сол 15 сәуірден бастап ғашықтық түрде болады. Ғашық түрде оқытуға байланысты, қазір ғылым және министрлігі арнайы бағдарламалар жасап жатыр. Соның қалай жүзеге асыратыны, мұғалімдердің қалай дайындық болатында, қандай оқу платформалары ақыры сол жүзеге асыратын, қазір ойластырып жатыр. Ал енді педагогтарды алаңдататын мәселесі айлығы толық төлене ме бұл жағдайда? Міндетті түрде балалар каникулға кеткенде мұғалімдерде былай да жұмыста болатын ол кісілер, методика жағынан бастап, қалғанда мектептегі жұмыстарын атқара беретін. Қазіргі жағдайға байланысты мұғалімдерде қазір үйлерінде отырып, балалармен ғашық түрде байланыста болады. Жалақылары сақталынады. Енді колледждегі сіздерге тікелей қатысты студенттердің жағдайына оларды қашықтықтан оқыту мәселесі жайында айтып өтсеңіз. Колледждерде қашықтық оқыту ол жаңалық емес. Олар бұрында да эксперимент түрінде сондай оқытуды пайдаланатын. 16-шы наурыздан бастап олар қашықтық оқытуға уже кірісті. Сондықтан да бұл жерде ешқандай қиындық болмайды. Өз қаласына, ауылына белгілі бір жағдайға байланысты бара алмаған студенттер өз жатақханаларында қалуына рұқсат па? Әрине, егер де олар өздерінің тұрғылықты мекен жайына бара алмайтын болса, онда біз ешқандай балаларға жатақханада тұруға кедергі біздің жағымыздан болмайды. Барлық жағдай жасалады. Және де біз тек қана беретін бір кеңес, олар жатақханадан ұзақ жерге шықпау керек. Сол жатақхананың ішінде өздері жаңа онлайн түрінде оқуын жалғастырады. Яғни билет алмаған жағдайда өз жатақханасында қалуына толық рұқсат бар. Рұқсат бар. Біз енді көктемдік каникулды 5 сәуірге дейін деп айттық. Ал енді 4 жағдайға байланысты бұл демалыс немесе қашықтықтан оқыту 15 сәуірге дейін жалғасатын болса, жазғы демалыс мерзімі қысқара ма, қалай болады? Қысқармайды, неге десеңіз, оқу жалғасады ғой. Бағдарламаның балалары толық меңгереді бағдарламады. Мемлекеттік стандартты балалар ғашық түрде болсын, онлайн түрінде болса, олар үлгереді. Сондықтан да оқу жылы созылмайды, июн айына дейін созылмайды. Сол 25-ші, біздің қазіргі ойымыз бойынша 25-ші мамырда сол оқу жылы аяқталады. 16 наурыздан бастап, сонда мемлекеттік қосымша білім беру ұйымдарының қызметі тоқтатылды. Ал жекеменшік ұйымдарға байланысты не айтар едіңіз? Қателеспесек, олар әлі де жұмысын жалғастырып жатыр, иә? Иә, кейбір өкінішке орай, кейбір мекемелер солай жұмысын жасап жатыр деп біз естідік. Бірақ та біз ол кісілердің бәріне де жиналыс ашып, жекеменшік балабақшаларға да жиналыс аштық. Жаңағы жалпы мемлекеттік жекеменшік бүкіл ұйымдарға біз ғылым және білім министрлігінің бұйрығын жеткіздік. Сол бұйрықта көрсетілген болатын, жаңағы мемлекеттен тыс мекемелердің бәрін жұмыс істеуіне жаңағы тыйым салынсын деген. Ал енді жекеменшік мекемелері келетін болсақ, ол тек қана біз оларға сондай ұсыныс айтамыз. Жұмысында осы уақытқа дейін шектеуіне. Тек қана ұсыныс кеңес қана бере аласыз, нақты шектей алмайсыңдар. Яғни өз ата-ананың қалауы. Әрине. Белгілі бір спорт секциясы немесе үйірмеге апарса да өзі біледі, апармаса да өзі біледі, иә? Ата-ананың шешімі. Ал мектепке дейінгі білім беру мекемелері штаттық режимде қызмет етіп жатыр. Балабақшалар вирустың отаны десек болады. Осыған байланысты санитарлық эпидемиологиялық жағдай күшейтіле ме? Қалай жүзеге асады?
міндет түрде, өзіңіз дұрыс айтып кеттіңіз, біз жалпы білім мекемелердің бәрінде де әр дайым мектепке дейінгі мекемелерде ылғида фильтр болады. Ол вирус болған жағдайда да жағымына коронавирусқа байланысы да емес. Ал енді қазір кезде, әрине, ол фильтрді, жаңағы заласандыру жұмыстарының бәрі күшейтілді міндет түрде. Ол балаларға да қатысты, және қызметкерлерге де қатысты. Ал енді қазір кезде бізде, мысалы, 68 мың бала, бала бақша келіп жүрсе, 185 жағы мемлекеттік мекеме, және 700-ден астам жекеменшік мекемеге баратын балалардың жалпы саны 68 мыңнан астам. Қазір бүгінгі таңда жаңағы 21 мың бала бала бақшаға келді. Ол, яғни 30% ғана, 30%, 36% балалар келді. Ол біздің балабақшалардың есігі, мемлекеттік балабақшалардың есіктері ашық. Егер де ата-ана баланы алып келем десе, ол өзінің құқығы. Тек қана ол егер де алып келмеем десе, олар мысалы арыз жазуы мүмкін. Осындай бір аптаға, екі аптаға, бір айға біз каникул сұраймыз балаларымызға деп, ата-ананың арызына байланысты жаңағы бала оларының орны сақталады. Және де жаңағы ата-ананың арызына байланысты балалар келмеуі де мүмкін. Бірақ та ата-аналар өзі алып келіп жатса, ешқандай балабақшаның есік жабық емес. Жекеменшік балабақшалардың жағдайы қалай болады? Жекеменшік балабақшалар тура осылай. Оларда ортақ заңға бағынады, иә? Иә. Олардағы санитарлық эпидемиологиялық жағдайды кім тексереді, қалай реттеледі осы жағдайды айтып өтсеңіз? Бізде жаңағы оларда тексеретін жаңағы санэпиднадзор дейміз ғой, біз сол кісілерге бәріне олар қарайды. Әсіресе осы қазіргі жағдайда аудандық солардың қызметкерлері сол кісілердің жұмыстарын қарап бақылап отырады. Бірақ жалпы министріміз балаларды балабақшаға да жібермеуге кеңес берді. Иә, солай беріп жатыр. Бізде сондай кеңес береміз. Сақтансаң сақтан дейді, сондықтан да мүмкіншілік болса, ата-аналар балаларды үйінде ұстап отырғаны біз ойлаймыз дұрыс деп. Енді педагогтардың білімін арттыратын курстар, иә, олар онлайн өтеді. Онлайн өтеді. Білесіз ғой, ең басты бұл жерде қауіпсіздік, ол көп адамның басын бір жерде жинамау. Ал курс өтеді, білесіздер, ол бір аудиторияда 60-50 мұғалімдер жиналады. Сондықтан да тағы да жаңағы министрдің бұйрығына байланысты біз сондай шешім қабылдандық. Және де семинарлар, конференциялар, басқа бір үлкен-үлкен іс-шаралардың бәрі уақытша өткізуге тыйым салынды. Жалпы ата-аналарға қандай кеңес бересіз? Әрине, бұндай жағдай төтенше жағдай ол. Бұл жағдайды ешкім күтіп, тілеп отырған нәрсе жоқ. Сондықтан да мен ойлаймын, ата-аналар, саналы азаматтар, өздері түсініп біліп отыр жағдайды. Тек қана біздің мемлекетімізде емес, ол бүкіл әлемде болған жағдайға байланысты. Әр ата-ана өзінің денсаулығына, өзінің балаларының денсаулығына жауапкершілікті өздері жаңағы мойнына алған. Сондықтан да мен ойлаймын, әр ата-ана өз шешу керек. Баланы балабақша келем десе де, жаңа қосымша білім үйірмелеріне, білім секцияларына апарам десе де, ол өзі шешу керек. Бірақ та мен ойлаймын, что ата-аналарға, әрине, жұмыс деген ата-аналарға қиын болатын шығар. Бұл жерде жұмыс берушілермен де келісуге болады. Мысалы, демалыс уақыттан тыс демалыс алуына да болады. Ол көп уақытта жаңағы жұмыс берушілерге де байланысты болады. Ал енді ең бастысы, әрине, балалардың денсаулығы. Сондықтан да ата-аналар өздері шешімді өздері қабылдау керек. Әрине, бұл дүниенің бәрі ұлт денсаулығы үшін жасалып жатқан дүниелер. Енді мынандай мәселе бар тағы да. Ата-аналар енді балаларын төрт қабырғада ұстай алмайды. Осындай жағдайда далаға шығарып, оларды ойнатуларына рұқсат беріле ме негізінде? Бұл жерде енді өте қиын айтуға. Тек қана төрт қабырғада баланы ұстап, ешқайда шығарма деген сөз жоқ қой олда. Өзінің ауласында шығып бір мезгіл бала деген тазауды жұту керек. Айласында көп адамдармен емес, бір-екі бала аулаға шығып ойнаса, ол жерде тұрған шыққандайына бір қиындық жоқ деп ойлаймын. Ал бірақ та енді ойын сау орталықтарына, үлкен көп адам жиналатын жерлерге әрине баруға тыйым салынған.
ол атана назарында әрдайым болу керек. Және де бір жағынан бұл атаналарға да, балаларға да біраз уақыт үйде отырып, мүмкіншіліктер бар балаларға, жаңағы интернет арқылы, теледидар арқылы, ойынды көру, бағдарламаларды, жаңағы кітап оқу дегенде осы мүмкіндікті пайдаланып, көп аталар өздерінің балалармен жаңа көп уақытты өткізуге де бір жағынан мүмкіндік болады. Иә, бірге өткізуге. Бірге өткізуге. Келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Қадірлі көрермендер, бүгін студиямызда қонақта Алматы қаласы білім басқармасы басшысының орынбасары Гүлнар Молдағазықызы Айтқұлова. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Сау болыңыздар.